сәлеметсіздер ме әңгіменің жалғасы арнама тіркелуді ұмытпаңыздар мамам кеткен күні мектептегі жөндеу жұмыстарына барғанда сұмдық хабар естідім анау сенің көршің қаладан келген кассир кісіні өлтірген дейді ой есіттің бе дейді класымдағы бір бала тас төбемнен жай түскендей болды өйткені мен үйден шыққанымда мұндай хабар жоқ еді жарты сағат өтер өтпес мынандай сұмдық өз көзіме өзім сене алар емеспін ортаға алып шүйіркелесе кеттік жаңа ғана есіттім әкеме хабар келді сол кісі кассирді өлтіріп өзі қашып кетіпті іздестіріліп жатыр екен деді қап құдай ай енді не болмақ жеңешемді аяп кеттім содан үйге қарай тұра жүгірдім жауын нөсерлетіп құйып тұр қалтамдағы кілтті есікке сала бергенімде сакош деген жеңешемнің дауысы шықты жалт қарадым өзі асығыс секілді бері келші дейді жыламсырап баруға дәтім бармай қаттым да қалдым өйткені түремшік ағам үй ішінде мені аңдып отырғандай көрінді айтып болама қашып кеп жасырынып жатқан болса мен барып көріп қойсам тірі куәгер деп жанымды жаһаннамаға аттандырып жіберсе және де ол заманда қазіргідей екінің бірі түремші емес мыңнан бір шығар сосын түремшік десе төбе шашымыз тік тұратын заман қалтыраған қолыммен есікті ашып ішке кезіп бердім бірақ жеңешемнің жылаған даусына қайта өңілдім. саконтай келші бері көмете маған дейді енді бармасқа амалым жоқ үрке басып жақындай түстім көзінен үзілген жас екі бетін шайып жатыр саконтай сенен өтніш мынаны апарып анау жерге көміп тасташы деді қорыққанымнан шегіншектей бердім Қорқпашы сакон бұл ағаң екеуміздің альбомымыз ішінде біраз суреттеріміз бар Аған ішіп төбілесіп бүгін бір кісіні жазымғып қойыпты енді үйге сішіктер келеді солар көрмесін дегенім ғой сенен өтніп сұраймын мына альбомды бір жерге көміп тасташы мен өте асығыспын қалаға жүруім керек деп қолыма төртбұрышты орама ұстатты қарасам киіз кигізіп сыртынан қалың целлофан орапты әскери альбом екен деп ойладым баяғыда ағаларымыз осындай альбомдар мен әскерден келетін алдымда огород бұрышына барып тізеден қазып көміп тастадым Женешем болса қалаға кеткен содан күректі атып ұрып үйге келдім ал асығыс кеткен жеңешем сол күні қайтып келмеді ертесіне тағы төбе көрсетпеді осылайша арадан үш күн өтті жылап еңіреп мамам жетті су хабардың бүге шүгесіне дейін белгілі болды ол былай болған әлгі ағамыз кассирді мінгізіп ауыл айналасындағы фермаларға шығады яғни біздің совхоздың малшыларына барып жалақы таратпақ содан ішкілікке жақын қалалық кассир сылқия тойып алып ағама тиісе бастайды сөз арасында сен түгі сенің үйіңдегі сұлу келіншегіңді деп намысын тиеді ашуға булыққан ағам бір жұдырықпен айтады. кесапат кассир сол жерде жаны жай тауып үні өшеді басында ұйықтап қалды деген ағам көңіл бөлмейді бірақ біраз жүріп барып денеде жан жоқ екенін байқайды содан қорқып кетіп қаша жөнеледі қашқанда да жай қашпай қолына ілген бір бума ақшаны ала қашады өйткені біледі енді өзі түрменің төрінде ішірейді болары болды ғой енді келіншегім қор болмасын деп үйіне жеткізеді оны мына саконтай сары көміп тастайды мұнысының өзі аз болмайды сол заманғы жиырма бір сом болады бұл менің женешемнің өмірінің соңына дейін жетеді осыдан соң өзі барып көлік маңынан табылады содан қолына кісен салынып кете барады тергеу амалдарында бәрінде мойындап тек ақшаны мойындамайды сөйтіп бір айдан соң 14 жылда арқалап кете барады ал жеңешем болса сол кеткеннен мол кетіп соттан соң ғана келді мен сонда сағыныштан сарғайып жанымды қоярға жер таппай жүрдім әйтеуір бір күні жарқ етіп есікті ашты үрпия қараған мамамды құшақтап алып еңіреп берді басында шошып қалған мен жылап тұрған келінді көргенде мамам жібіп сала берді менің де қуанышымда шек болмады не деген әдемі едің жеңеше деймін сен болмаған осы бір айда мына дүние маған тар қапасқа айналғанын білсең ғой білесің ғой бірақ білесің мен саған тек төсек үшін емес қашықта болған екем ғой не деген сүйкімді едің өзің жарым жан еттің ғой мені жаным жеңешем алайда өксігін басқан жеңешем үйде көп отырмады сөмкесін ақтарып кілтін тауып алып үйіне тартты ессіз ғана келіншек ай әп әдемісің өзің жынды байға тиіп бағың ашылмайтын болды ғой деген мамам өз тірлігіне кетті төбесінен тақ түскендей болған саконтай қуанышын жасыра алмай төрде жатты содан біраз уақытта қайта келген келіншек мамама жалынды апа саконы жіберіңізші құлпымды да басып қалыпты есігім ашылмай жатыр деді эх х өзіңнің құлпыңды ешқашан да ат баспайды білесің ба оған мына мен жол бермеймін деймін ойымда міне осы ғана ұшып тұрып жетіп бардым ескі құлыпты бұзып жарып ашып бердім алайда жеңешемнің жүзінен бұрынғы күлкіні де еркелікті де көре алмай кері қайттым бірақ көңіл күйі әлі де жоқ шығар деп үмітімді үзбей жүре бердім күндер зулап өтіп жатты сөйтіп жүргенде шілденің ортасы болды жеңешемнен ешқандай хабар болмады содан байдың сотталғаннан екі ай өткенде барып жеңешеме тіл бітіп тәтті тілімен түйрей бастады Өткені мамам да бұрынғыдай үрке қарамай жылы қабақ таныта бастаған еді енді бұл өтсе де қайтса да шайға бас сұғатын болды маған дегендегі көзқарасы өзгерді көмек сұрауы көбейді ойында түк жоқ мамам мені тағы да итермелей түсті міне сонда ғана мен сарғая күткен күн жақындап қалды содан бір күні мамамның апасы ауырып сонда тартты бір ауылда тұрсақ қасында болайын деп сонда түнеді үй арасы алыс болған соң барып кеп жүруді жөн көрмесе керек ал мұны білетін татар жеңешем мені құшағына тартты таңертеңгі шайды ішіп болып мамамды жібергелі жатырмын өзім күн қызғанша деп огородқа шұқшиғаным бар мамамның көңілінде кір жоқ қой сонда әй келінжан саконға қарап қойшы мен екі үш күнге келемін демесі барма. бұл күн менің әлі де есімде он тоғыз шүшілде. Шы тәп тәтті жеңешемнің тәнінен алға рет балтатқан күнім оны қалай ұмытайын қысқасы басталды мамам үйден ұзай бергенде жеңешем жетті тасташ бәрін сакош үйге жүрші шай ішеміз деп қайтасып берді ұшып тұрып үсті басымды қағып аяңдай бердім кірген жерде оң жақта көтерме пол бар мойныма кеп асыла кетті не деген шапшаңдық десеңші мен жетем дегенше үй халатын кейіп үлгіріпті алды сол бойы ашық ішінен әдемі гүлі бар көкшіл қабымен көкшіл трусиін кейіпті. көздің жауын алып тартып барады құрсын Көлік шемді шешіп аты бұрғанда менен тіпті иіс қос анары кеудеме тегенде өштім ғой өштім шалқалап жатқызып итіне бастадым әй бірақ мен өзім дөп түстім ба әлде айдалаға айдақтап жатырмын ба деп қоямын шын айтсам ол менің қазірде есімде жоқ әйтеуір оң аяғын мойныма асып алып соққылай бастадым сонда ғана жеңешем еміреніп алып бастады о міне мен нағыз еркек болыппын ау ауыртып жатыр ғой деймін ол сірә жөнде жата сыбырлап өліп барады тоқтамаш сакош тоқтамаш жаным дейді құрсын тоқтау қайда соққыны өдеті түсіп тілімді бердім ол енді онан сайын бұлдана түсті ерніме сүлікше қадалып шықынып жатыр тамағымнан тістеп тастады мойнымнан қапсыра құшақтап жалынып әлі. иә иә осылай міне осылай м мін. ах ах жаным үдей түсші тек тоқтай көрмеші деді Ах жеңешем менің деп менде барымды салып жатырмын әй бірақ тоқтап тұршы сако Қарашанда не болып жатыр өзі шартылдаған дауыстан басқа ештеңе жоқ сияқты белімді көтеріп төменге көз жүгірттім ойбай құрсын балапаным басы салаңдап сыртта жүр ғой әй алқаш неме былқ сылқ болған мен соны білмегенім ба салаң бас мен сартылдатып соғып жатырмын ғой өзімше Ол сорлы іннің бірде оңынан бірде солынан кеп сүйкені үйкеліп әлек сөйтсем оның ісі бітіп жыны басылғаны қашан екен ғой құрсын жеңеше кешіре көр өзім. өзің келесте мұндай қайталанбайды ал енді жіберші жаным тұрайын жоқ жаным жібермеймін кеудемде сұлық түсіп жата тұршы осылай шашыңнан иіскейінші жаным сосын сенде сүйші мені кезек кезек соршы қос анарымда жаным тәнім сенікі тастап кете көрмеші мені сен менкісің мен, мен сенікімін жанымсың десем жанымсың ғой менің уәдем Еш қашан тастап кетпеймін сені сакош сен тұрғанда маған ешкім керек дейді не деген тәтті сөздер жаным иеріп барамын құлағыма жеткен ыстық демі делебемді қоздыра түсті құлымтай қайта қозғалды енді мұным біріншідей емес батыл қозғалдым сырғасына ұш анық сездім ұзыннан бойлап бара жатты жеңешем ах деп шықынып көзін жұмды кеудесін ашып қос анарына ерік берді кезек кезек сора бастадым Бақ шіркін бұл кітаптарда суреттегендей көмкерілген қос анар емес қой басқаша бұл басқаша мұны да ортасының ортасынан иіскеп мұрнымды тықтым оң аяғын тағы да иыққа салды енді тоқтамаса конор ұра бер ұра бер қапсыра құшақтап қағытпаға бастым Шартты та шұрт басталды жиіли түстім жеңешем терең тыныс ала бастады минуттар өтіп жатыр тынысы тарлып тоқтап қалғандай анда санда бір рет демін міне міне қазір деймін сұлық түсіп шыңғырып берді қалтырап дірілдеп қос анары бүлкілге басты қатты қорқып кеттім мынауың ауырып қалды ма немене Жешше-жешше не болды саған үндеме жаным деді оны да әлсін әлсін үздігіп айтты кеудесіне басымды қойып тың тыңдадым жанымның жүрегі дүрсілдеп соғып тұр екен бәсе жеңешем еркелеп жатыр менің қазір міне тұрады орнынан деймін алайда жеңешем орнынан тұра алмады көтеріп аяғына қоймақшы болдым онымнан түк шықпады қос аяғы сал болып, қалған мүгідек сияқты жіберсем жәлбетіп құлағалы тұрды құрсын бұл несі тағы жеше жеше не болды сізге жаным сакош бір минут үндемеші маған өз өзіме келіп алайыншы мен негізі осылай бітем жаным деді немене не дедіңіз түк түсінсем бұйырмасын ии жаным сол сакош сүйші мені алдыңа отырғызшы мені сосын әкелші ерніңді бірақ тістеп алсам ренжімеші сені жеп қойғым келеді сакош астапралла мұрнымнан шығарды ау бәрін ауру ғой таза ауру мұндайда бола екені. шілденің ыстығында қалтырап дірілдеп тоңғаны нес құшақтап жатып қисая кеттім арадан көп өтпей жеңешеме жан кірді көздерін ашып күлімдеп кеп қайта қарады ернімнен шөп еткізіп бір сүйді онан екінші үшінші төртінші рет сүйді соңынан сүюді жиілете түсті кеудемді сипап қолын жүгіртті төменге сырғыды құлынның басынан жанап өтті ол тұрып қайта шапты енді жеңешем мені тақымға басты талтайып кеп үстіме қуонжиды содан шқына отырып шауып берді қанша шапты білмеймін әйтеуір алысқа шапты Құлыны міннен қашып шығып құтылғанша шапты бірақ бұл тағы да сол әуеніне басты қалтырап дірілдеп ақшаңдап қалды тоқтағанша күтіп мен де жата бердім рас екен бес минут өтер өтпес есін шашын жинап түйіп душқа кірді шақырып алып мені шомылдырды Өзіде қалыс қалмады сонан соң кеп шайға отырдық бірақ суып қалған шай қонымсыз болды сөз арасында ұнаған ұнамағанын сұрат, бес деп бас саусағымды шошайттым осылайша арамызда төсек қатынасы басталды міне бүгінгі ең алғашқысы болса соңғысы болмады сол күні түнімен құшағына алып жатты төсектің түрі түрін көрсетті үйретті мен осылай қалтырап қалсам қорықпа құшақтап жата бер деп ескертті осылайша 17 жастағы сако 27 жастағы келіншекке өлердей ғашық болды күндер жалғасып өтіп жатты арамыз жақындай түсті содан көпке бармай бұл мені қызғанатынды шығарды тіпті кластың қыздарынан қызғанып ұрыс шығаратын болды оның соңы таяғымды жеп жеңіліспен аяқталды бірақ бұл мені қызғанғанын сонда да қоймады мамамның көзін ала бере түріп өтетін болды осылайша сау басыма сақина тілеп алдым өйткені қызғаныш деген қызыл ит менің де ішіме кіріп алды мен де қызғанатын болдым бұл жұмысқа тұрған соң арамыз тіпті де өршіп кетті кейде тепкінің астында қалып ауырып қалса да қимаймын деп соңыннан қалмады мен де мұны ешімге қимадым сонан бұлар алыстап кете алмадым басқа қыздар көзіме көрінбеді тек осымен ғана әмпий жәмпий болдым қысқасы күндердің күнінде оқуым басталды түстен кейін оқимын бір күні қараңғы түс мектептен келсем үйінің алдында бір көлік тұр сосын күйбін деген бір еркек жүр ұрлана басып жақындай түстім сонда ғана мына адамды жазбай таныдым сонда көлікпен келген кім болды екен сенен басқаны тапқан ба дегені ме жоға деген сака досым ақтала бастады сонымен аңдып біраз тұрдым күздің соңы ғой мектептен келем дегенше күн көлеңке тартып қалатын оның үстіне суық желің тағы бар бүкшеңдей бұғып біршама отырдым әлгі еркекті бір қап ұнды түсіріп құрғақ жерге қойып беріп көлігін от алдырғанда ғана анық таныдым бұрындары ауылдарда ауыл совет деген болатын мына кісі біздің сол ауыл совет жас шамасы елуді еңсерген еркек қос самайын қырау шалса да өзі келісті кісі атың құрмағырдың аты кім оралхан еді қызғаныш деген қызыл итім ішімді тырнап үре бастады артқа берген көлігі жолға жеткенше мен жеңешеме жетіп шашынан ұстап сүйреп үйге кіргіздім мына кісі неғып жүр деймін жіберші шашымды сосын айтамын дейді айтасың ба жоқ па деп кеңірдегінен ала түстім ол жалына бастады ұрмаш мені өтініш үйдің нанын сағындым қашанғы сенің үйіңнен жей берейін ұн алғанмын жеткізіп тастайын деді мақұл дедім үлкен кісі ғой әкем қатарлы дейді менен сөз қалған ба Братишкан қатарлы менде персіп жүрсің ғой әкен қатарлы не тұрады саған деп шәбеттім мұның соңы белгілі ұры шаштан тарт шапалақ сарт сұрт жер бауырлап жатып еңіреп берді енді қайтып сол кісінің көлігіне отырсам өлтіре сал мені деп уәде берді сонда ғана жырмақ жыным басылды бірақ әдемі женешемнің әлгі еркектің құшағында тулап жатқаны көз алдымнан біразға дейін кетпей қойды қысқасы сол күні секссіз қалғанымды сездім өйткені мынандай таяқтан соң қайтып құшақтап сүйемін оны ұнжырғам түсіп үйге келдім әшейінде күлімдеп шығатын мамамның қабағы бүгін қатулы көрінді шәй тамағын пісіп қалды жеп алып екеуміз сөйлеспесек болмайды деді иман зәрем тас төбеме шығып қорқып кеттім не айтпақ сонда деген мың сұрақ болса да бастысы бір сұрақ болды құрсын мына келіншекпен әмпи жәмпиің бар ма десе не деймін міне осы ең қиын сұрақ осыдан соң ас батама шәйді тамақты да шұқып шұқып қойдым мамам әңгімесін бастады анау есейдің қаладан алған келіні бар ғой аты кім еді соның иә иә айта беріңіз мам!» айтқанда сол келін ұлын алып бір түнде жоғалып кетіпті өзі туған ұлды ол аздай есейдің үйінде не бар бәрін жымқырған қолға летіннің бәрін алған алтын күміспен ақшаның да бәрін сөйтіпті де қалада жігітім бар мені істемеңдер деп бір жігіттің көлігіне отырып тайып тұрыпты та. міне балам көрдің бе қазіргі қаланың қыздары қандай сен де ержеттің жігіт боп қалдың есің болса қаланың қызына жолама балам маған анау злиханың қызын әкеп берсең болды дейді фф деп сонда ғана жүрегім орнына түскендей болды қыз деген проблема емес қой деп алдап бақтым құдай ау мектепті енді бітіретін баласына қатын іздеп жүргенін қарашы рас қой қатын алу деген проблема болып па бірақ менің мұңым басқада ғой менің мұңым қатарым емес теңім емес мына татар келіншекте алайда тап сол кезде мен басқа қызды ойлап көрген емеспін тіпті миыма кіріп шықпайтын сондай ессіз болдым ғой балалығым шығар құрдай жорғалап қалпақтай ұштым тек осы келіншек болса болды басқасының керегі жоқ дейтінмін бірақ бұл өмірде ойлағаныңның бәрі бола бермейді екен кейінгі өмірі мүлдем басқаша өрбіді қысқасы сол күні тамақ шайімді ішіп көшеге шығып бір екі сағатта қайта оралдым содан өз бөлмеме кіріп жеңешеме ындап әлекпін оным жарықты өшіріп қосу болатын бір рет екі үш бес он рет қосып өшірдім ал жеңешемнен хабар жоқ терезесі тас түнек қаранға не боп қалды екен ауырып қалды ма екен құдай ай қайдан ғана ордым екен енді қалай барамын есіктен шығар жерде мамам отыр ол кісінің кешкі соң бір екі сағат теледидар қарайтыны бар менің болса даладан кіріп шешінгенім осы киініп қайта шықсам қайда барасың деп сұраса не айтамын басым қатып кетті бірақ жеңешемді қатты көргім кеп тұр бір кезде магнитофонды қостым да терезеден зып бердім есігі ашық жатыр іштен ілінбеген жүгіріп жатын бөлмеге бардым ойбай көзім шықсын менің сұлық түсіп жатқан жеңешемді көрдім тұла бойының сау жері қалмапты Аброй болғанда бет аузаман. қалған жерінің бәрі қап қарадақ не істеп қойдым мен бейба. кешіріңізші мені деп жалына бастадым сол сәтте сенді ұмытып сізге көштім әлсін әлсін жөтеліп жатыр басын көтеріп аузына су тостым басымнан ұстамашы жаным дейді ыңырсып үй жаным менің өзі өлейін деп жатыр сонда да жаным дейді маған сөйтсем бағана мен шашынан қатты ұстаппын тас төбесі ісіп кетіпті тебе беріппін денесі көгеріп кетіпті енді өм бойын ала алмай жатыр басын әрең көтерді е алла осыншама жауыз екенмін ғойын естеп істеп қойдым өзі кешір жеңеше кешір енді қол көтерсем адам болмай кетейін деп қайта қайта жалындым ернінен шөпілдетіп сүйіп алып шашынан иіскедім құшағыма тығыла түскенде құлыншағым ойнақтап шыға келді тыныш жат жүгірмек пайдасы жоқ деп ұрсып бердім ерніме ернін тигізіп құлағыма сыбырлай бастады енді мені ұрмашы жаным аяшы мені енді маған сенсіз өмір жоқ дейді көзінің жасын сүртіп жалына бастадым менің де көзімнің жасы төгіліп кетті төгілген жасымды жеңешем сүйіп жатты осы кезде біздің бөлмеге жарық түскендей болды демек менің бөлмемнің біреу жарығын қосты кім болуы мүмкін әрине ол менің мамам терезеден көз жүгірткені анық ол жерде менің аймантай боп аяқ жатыр шығып қараса осы жерге дөп басып келмек хош бол жаным дедім егер мүмкіндігім болса бүгін тағы да келемін деп үйге бердім Қорғандан сығалап ішке көз жүгірттім мамам көрінбеді жүгіріп тереземе жетіп ішке қарғыдым ойбай құрсын мамамның қасына топ ете қалдым әй неғып жүрсің сен деді далаға шығып едім ғой мам деп айта салдым туалет мына жақта ғой балам деді бірақ онан әрі ештеңе айтпады тереземнен сыртқа үңілді де жауып беріп өзі жөніне кетті Хап құрғыр құдай сақтап қалды білмеген болса болды құтылдым деп ойладым сонан болар қуанышым қойныма сыймай жүрді өйткені үш төрт күнде женешемнің беті бері қарады оның соңы белгілі күнде қып қызыл қырғын төсек сенің көркіңе тоймайспын сірә деймін тоймайтындай бар ғой енді мен де тоймаймын дейді женешем құшағыма тығыла түсіп тәтті еріндер жабысып ыстық құшақтар қабысып қалды енді бұл маған барын салып бақты көзіңді жұмшы жаным дейді тапа тал түсте тасқып жұмып жатырмын байлаймын деді өзің біл жаным дедім көзімді жұқа орамал мен байлап тастады ал енді емін еркін жата ғой жаным деді жатырмын ернімнен сүйіп бастаған женешем төмен қарай кете барды тілімен сызып кеп тамағыма жетті онан кеуде тұсымды кезек кезек сүйген болды ұнап барады ғой құрғыр өртенуге аз қалдым жоқ менің женешем онымен де тоқтамады жат жаным қозғалмай жатшы деп кіндік тұсыма жетті оның ішін тілінің ұшымен түйріп өтті неткен керемет сезім бұл дегенімше болмады бәлем деп құлынның басына қол салды сонда ғана көзімдегіні шешіп лақтырдым ойбай мынаның есі ауысқан ба аузын ашып аш түлкілерше құлыныма ұмтылып келеді Аброй болғанда басынан тартып үлгердім жатшы жат еркіме қойшы мені деді қуасың бағ сен деймін жекіп ақымақ болмаш жаным ұнайды болсаған, деді е қумашы еншегіңнің ұшынан тістеп алсам саған ұнай ма сол деймін ну жайымен жаямен істесең әрине ұнайды маған деді қойшы жаным жіберші құлынның басын маған олай ұнамайды деп шорт кестім сыңғырлап кеп күліп алған жеңешем қарғып үстіме шықты сонан соң күнделікті ұрғаққа салып әрі бері шайқала бастады о міне ғажап Мұнау ұнағанда қандай осы жолдан таймашы жаным шөпілдетіп сүйе берші мені алайда сыртқы есіктің ашылғандағы шиқылы екеумізді екі бөлмеге тығылды. қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мұн оқырман бар екен, 100 мұн оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мұн оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.